Қайырлы күн, достар! Сіздермен Ақбота. Бүгін сүзбелі бәліш пісіретін боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Сіздермен классикалық үлгідегі үгілмелік қамыр жасайтын боламыз. Ол үшін құрғақ ингредиенттердің барлығын араластырып, майды үккіштен өткізіп, бірыңғай болғанша крошка жасап аламыз. Одан соң жұмыртқаны қосып, осылай қамырды илеп, тоңазытқышқа 15 минутқа қойып қоямыз. Дайын болған қамырымызды екіге бөліп аламыз. Үлкен бөлігін астына, ал тағы да кішкентай қалдырған бөлігін екіге бөліп, оған үргут жасауға қалдырамыз. Қамырымыздың астыңғы бөлігін дөңгелетіп жайып аламыз оқтаумен. Дайын болған қамырды формамызға салып, артық жерлерін алып тастаймыз. Үргутқа қалдырған жаңағы қамырымызды бортик жасап, жан-жағына қойып шығамыз. Дайын болған қамырымызды вилкамен тесіп, даярлаймыз. Дайын болған қамырды қамырдың үстіне пергаментті бумага салып, оның үстіне горохты саламын. Сөйтіп, пешке 175 градуста 12-10 минутқа қалдырамын. Сонда творог пен қамырдың қосылған ортасы әппәдемі боп, бірыңғай боп пісіп шығады. Жартылай дайын болған қамырымызға салмасын салып, 20-25 минутқа тағы да 175 градуста пісіріп аламыз. Дайын болған бәлішке қант ұнтағын сеуіп шығамыз. Сіздерге ортасын көрсетейін. Ортасы осындай әппәдем болып піседі. Астарыңыз дәмді болсын.